Теректі ауданының диқандары биыл 155 мың гектар алқапқа егін салмақ. Қазір шаруашылықтар дайындыққа кірісіп кеткен. Сонымен қатар мал азықтық дақылдар алқабын тырмалау жұмыстары да басталды. Даладағы тірлікті көріп қайтқан тілшіміз тарқатсын. Айсылу шаруа қожалығының еркек шөп алқабында қымқуат тірлік. Бірнеше трактор дала төсін тырмалап, ылғал жабуды жүргізуде. Бұл шаруаның шөптің бітік шығу үшін маңыз зор. Қазірдің өзінде 1500 гектар қамтылған. Бұл тек басыған алда орасан жұмыс күтіп тұр, дейді шаруашылық жетекшісі. 100% өзіміз дайындаймыз ғой мал. Шөпті, бидай, да, жемді бәрін өзіміз дайындаймыз. Енді биылға егетіміз сол кетіп бір күнбағыс егеміз 1000 гектардай. 2000 гектардай ақ бидай, сосын сол 2000 гектардай арпа егеміз. Сосын енді судан траба дейді, содан шөбі бар, судан шөбі бар мал азығы. Жалпы шаруашылық 10 мың гектарға егін салса, оның тең жарымы мал азықтық дақылдар. Осылайша фермер иелігіндегі мыңнан аса асыл тұқымды ірі қараны өзіндік жем шөппен қамтып отыр. Өз кезегінде Аңқат ауылының ондаған тұрғыны агроқұрылымда жұмыс істеп отбасын асырауда. Әсіресе су жаңа техниканы тізгіндегендер арасында жастар көп. Әскер қатарынан келгесін, 2020 жылдан бері осы ашылу шаруа қожалығында жұмыс атқарыватын. Трактор машинист мамандығымен көктемде осы егуге, тырмалауға, далалық жұмыстарға шығамыз. Оған дейін тракторлерді дайындап, май суларын ауыстырып, бәрін дайындап, сол көктемге егуге дайындаймыз. Жалпы Теректі ауданы бойынша биыл 155 мың гектарға егін салынады. Қазіргі таңда 111 шаруа қожалығы далалық жұмыстарға дайын тұр. Қазіргі таңда керегі жанар жағармай қожалықтарының ең бірінші қойылатын сұрақтар. Ол да қазіргі таңда бөлініп беріліп жатыр егіс алқабына байланысты. Жанар жағармай биылғы жылы операторымыз Нефтек болып танылды. Соған 211 теңге базадан алып кетеді. Енді бұдан бөлек қазіргі таңда техниканың техосмотр басталып кетті. Ең бірінші очередь сол техосмотрды өткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр егін егетін шаруа қожалықтарда. Тұқым мәселесі де оң шешілген. Қазір жергілікті және шетелдік компаниялармен келісімшарттар жасалып, тұқымдық қорды қалыптастыру іске асуда. Рауан Дерей, Рүстем Ишжанов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.